әкеңізді неше жасынан бастап көрмедіңіз екі айлығымнан бастап әкемнен бөлек тұрамыз бекболат тілеуханов ағамызға күйеу бала болып келеді екенсіз ғой иә yeah. қайын қалай тіл табысып жүрсіз өзін формальды түрде жақсы адам былып көрсетеді сізді айтысқа алып келген жалпы қай ақынның інісі менің мақсатым о бастан айтысқа шығу емес едін қазіргі айтыстар ұнамайды ма демек сөздің ашығы керек иә қазіргі айтыстар ондай қатты көңілімнен шықпайды мұхамеджан тазабеков туралы қоғамның пікірі екіге жарылды иә сол кезде сіз ағаңызды жақтап шықтыңыз маған бір мұхаммеджанн қорғау деген ешқандай тапсырма түскен жоқ ал айтыста бармақ басты көз қысты бар ма ондай дүние жоқ сала бар ма қазақстанда мен сізге қазір бағдарламаның басынан бастап өмірім қандай барлығын шынайы айтып отырмын кеш жарық құрметті көрермен эфирде менің өмірім бағдарламасы сіздермен бірге айгүл Сқақ. бүгінгі біздің студиямыздың қонағы айтыскер ақын сырым әуесхан ал сырым қош келдіңіз қалыңыз қалай ә, бізге қалай жеттіңіз жалпы аллаға шүкір жақсы жеттік сырым деп есімімді арнайы сырым батырдың рухына арнап қойған сияқты иә сырымдай батыр болсын деп ырымдап қойған ғой енді қазақ болғаннан кейін ырымшылмыз ғой Ү -ү -ү сырым батыр сөзге шешен болған екен Бабамыздың сол қасиеті дарыған сияқты ә, енді ң, менің анам қазақ тілі әдебиеті пәнінің мұғалімі болды нұрғали әлі әбдірахманқызы деген кісі сол кісі мен дүниеге келген кезде өзі сырым батырдың құрметіне сырым батырдың үш қасиеті болған екен ерге біткен тұлғасы асқан даналығы өжет мінезі дейді осы үшеуінің үшеуі болмаса да біреуі дарысын деген ниетпен қойған екен халыққа көрініп жүрген сипатым жаңағы сөзге шешендік осы әртүрлі өнерлерім танылып жатыр ғой бірақ ер азаматтың негізгі бағасын оның көрсеткен өнері немесе айтқан сөзі бермейді көп жағдайда жасаған амалы бойындағы мінезі танытып жатады ғой сондықтан ә, сырым батыр бабамыздың жаңағы даналық ііі өжет мінез сияқты қасиеттері де дарыған шығар деп үміт етемін Ә, оны енді менің жақындарым менімен жақсы араласатын адамдар жақсырақ білетін шығар бірақ ә, сондай үмітім бар сондай болуға тырысып жүрмін алла тағала осы анамыздың ниетін қабыл етіп сондай үлкен тұлға болып нәсіп етсін деп аллаға шүкір ел алдында жүрген азаматсыз менің өмірім бағдарламасы болғаннан кейін сіздің туған жер өскен орта ата анаңыз жайлы бауырларыңыз жайлы осы тақырыпта әңгіме қозғайықшы ең бірінші қостанай облысы әулиекөл ауданында дүниеге келгемн кейін алланың қалауымен алматы облысына ауысып екі айлығымда ғой екі жасымда сол кезде ақмола қазіргі астана қаласы ақмола қаласына келіп енді ол кезде енді бір өз еркімен барып жүрген жоқпын ой анамның жетегінде сөйтіп сол ыыы анам тәрбиелеп өсірді негізгі балалық шағым жасым жиырма екіге келгенге дейін осы балалық өсіп жетілген уақыттың барлығын осы астана қаласында өткізгенмін ііі мектеп уақытында университет қабырғасында сол астана қаласында өсіп жетілдік сол астана қаласында тұрғанымыздың да бір себебі болған шығар осы рухани ортаға өнер ортасына зиялы қауымның ііі ізіне ертерек ілесудің мүмкіндігі туды іыы ә, сондықтан қазір ә, солардың белгілі бір деңгейде басып солардың ісін жалғастыруға талпынып жатқан жайымыз бар астанада екі жасымда барған кезде менің анам қазақ тіліі ә, әдебиет пәнінің мұғалімі алғаш барған кезде бір туысқан әпкеміздің үйінде тұрған екенбіз он жылдай біз менің мамам гуманитарлық колледждің мұғалімі болды да сол гуманитарлық колледждің жатақханасында тұрдық кейін алланың қалауымен мемлекеттен анама ыыы ә, муниципалды тұрғын үй кешені деген болады сондай үй сыйланды ол кезде астана бойынша жиырма бес мұғалімге ғана сыйланған болатын ол бір ііі ә, жұмыстың үйі сияқты үй яғни ешқашан атыңызға аударылмайды сөйте тұра ыыы ә, алғашқ астанаға келген жылдары өзі елдің барлығы үйге кезекке тұратын еді ғой сөйтіп менің мамамда құжаттасып тұр тоқсан сегізінші жылдары бір кезекке тұрып қойған екен сол жаңағы үйде тұрып жатқан кезімізде ііі жаңағы арендный жилье дейді яғни жалға берілетін үкіметтің атынан берілген үйдің кезегі келіп ана үйді тапсырып үкіметке қайтадан сосын мына үйді алдық алланың қалауымен сөйтіп астана қаласында сол анамыздың тәрбиесінде өсіп жетілдік осы күнге дейін анамыз өзі тәрбиелеп өзі өсіріп өзі баптап бізге барлық күшін барлық қуатын жұмсап өсірді неше ағайындысыздар үйдің жалғыз баласымын мхм мм сол анамның қолында ер жеттім анамның қолында жеттім деп жатырсыз әкеңіз жайлы әкем үм, көзі тірі сол кездегі енді белгілі бір ііі ә, жағдайларға байланысты сол кездегі өзі, өзі өмірдің тағдырдың әртүрлі кезеңдеріне байланысты ыіыы ә, менің осы өзі өсіп жетілуіме толықтай атсалыса жоқ ә, мені ота анам тәрбиелеп шығарды сол анаммен бірге анамның қолында өстім менің әкеммен де қарым қатынасым өте жақсы қазір де барып ол кісіге өзінің немерелерін көрсетіп ол кісімен байланысып тұрамыз әкеңізді неше жасынан бастап көрмедіңіз біраз уақытқа дейін көрмеген сияқтысыз ғой сөзіңізге қарағанда енді көрмедім болғанда өзі екі айлығымнан бастап ыі әкемнен бөлек тұрамыз ә, бірақ жиі барып қостанайға барып сол әкеммен байланысып тұрдым қазір де енді ер азамат болғаннан кейін өзі алдымыздағы әкенің алдындағы парзымыз бар борышымыз бар әкемізбен жиі байланысып сол қостанайдағы туысқандарымызбен байланысты үзбеуге тырысамыз өзі әкенің разылығын алуға сол кісіге қызмет қылуға тырысамыз ол кісіні қуантуға ол кісіге бір жақсылық жасауға тырысамыз менің анамның ол кісіге алла разы болсын үлкен бір ерлігі десе де болады азаматтығы десе де болады әйел адам болса да ешқашан мені бір әкемді жек көргізіп немесе бір әкемді нашардай етіп көрсеткен жоқ енді да ол өмір болғаннан кейін адамдардың бәрінің бірдей ойлағаны ешкімнің ештеңе ойламаған деген сияқты өмірге байланысты кейде адамдардың екі жаққа кетуі ол заңды нәрсе ол өмірде болып жатады әлбетте жақсы нәрсе емес дегенмен болуы мүмкін нәрсе ғой енді жерде ол тек қана бір ә, менің анамның не әкемнің немесе бір сол айналасындағы адамдардың кінәсі емес ол тұтас сол кездегі қоғамның ә, енді қалыптасып келе жатқан қазақ қоғамының сол кездегі хал ахуалы деп айтсақ болады иә ғойи әкеңіз жеке өзі бөлек кеткеннен кейін де отбасы құрған шығар иә yeah. ол жақта енді екі бала бар үш бауырымыз деп айтылады ғой қазақта енді үш ағайындымыз өзіңіз қалай үйлендіңіз қалай кездестіңіз үйдегі келінмен деп айтайықшы жан жарыңызбен қалай жолықтыңыз қалай таныстыңыз жарым ә, қарағанды облысы жаңарқа ауданының қызы алланың қалауымен мен осы ә, телеарна саласында жұмыс істеп жүрген кезде бір ғым. жұмыс барысымен сол жаңарқа ауданына түсірілімге баратын болдым бір ә, мүмкіндігі шектеулі ә, адамдарды біз роликке түсіретін болдық ғым. өте бір жақсы сапар болды сауаттысіз сол сапар ә, барысында ғым. бір кісі бізді күтіп алды ыы қарағандыдан бастап бізді күтіп алып толық қызмет қылып біріншіден мені күтіп алған кісі маған өте қатты сол үйде жүрген қыз да ұнады ол кісі сол менің кейін жарым болып шықты ғой жарым туралы біраз ақпараттарды зерттеп сол кездегі ауылдың адамдарынан ауылдың үлкен ақсақалдарынан сол отбасында жақсы білетін адамдардан ақпарат сұрастырып білдім бірінші кезекте зерттедім деген сияқты сосын көңіліме ұнағаннан кейін елге барып анаммен ақылдасып үлкен ағаларымыз менің жарымның ағасы болып келеді бекболат тлеухан ағаларымызбен ақылдаса отырып ыыы осындай бір қыз бар екен сол кісімен жаңағы таныссақ деп ө, кейін жабы қазақтың салтымен арнайы барып танысып сөйлесіп өлесіп, әкесінің де қызның да келісімін алып сөйтіп отау құрдық ә, екі кішкентайларыңыз бар иә үш кішкентайымыз үш кішкентайма бәрекелді үш ұл да үш ұлым бар иә бекболат тілеханов ағамыздың қарындасы болып келеді деп кел. туған қарындасы ма әлде қалай ағайындас па немере қарындас бекболат тілеуханов ағамызға күйеу бала болып келеді екенсіз ғой иә yeah. қайын қалай тіл табысып жүрсіз бізде қазақ қоғамында адамдардың бір бірімен тіл табысуы мәселе болып кеткеннің өзі өте қиын нәрсе ғой негізі ана кісімен қалай тіл табысасыз мына кісімен қалай тіл табысасыз деген сұрақтардың қойылуының өзі біздің қоғамның қаншалықты әлсірегендігі қаншалық отарлықшылдықтан шығып сапасының кеткендігін білдірсе керек әйтпесе қоғамның бір бірімен тіл табыса алуы адамдардың бір бірімен жалпы әртүрлі бағыттағы бір бағыттағы адамдар түгілі әртүрлі бағыттағы адамдардың да бір бірімен тіл табыса алуы ол қиын нәрсе болмау керек бұл қайта адамдардың ұлттың парасаттылығының деңгейін білдіретін мм болса керек сондықтан менің жағы жаңағы әкеммен де ііі ә, нағашы жұртыммен де қайын жұртыммен де өз жұртыммен де ешкіммен бір тіл табыса алмай жатқан ештеңем жоқ барлығымен қарым қатынасым өте жақсы бірақ бұл қоғамда көп қой бұндай мәселе ана мен баланың арасындағы қарым қатынастың өзі дұрыс болмай жатады бізде бізде көп жағдайда енді кеңес үкіметі кезінде біздің іі ә, дастарханымызға әртүрлі арам ә, астар ә, әртүрлі жаңағы біздің дәстүрімізде салтымызда жоқ арабша кіргеннен кейін балалар мен үлкендердің өмірі деген пайда ұғым пайда болды ғой ақиқатында негізі біздің өмір сүріпватқан өміріміз қоғамымыз бір еді ол бала да үлкен де бір өмірді сөйлеу керек екеуі бір і әңгімені айту керек өйткені бала үлкендердің өмірінен алыста болмау керек негізі мені анам солай тәрбиеледі бізде бір ашықтық болды адалдық болды біздің үйде менің анаммен тәрбиелеген кезде аптасына бір рет саған үйдегі тәртіптен не ұнамайды деген сұрақ қоятын көзқарасымды айтуға рұқсат беретін яғни қазақ баласы өзінің әкесімен не анасымен кішкентай кезінде бес жасында болсын алты жасында болсын сөйлеуге қысылмау керек та сол кезде ол кіммен болса да тіл табысуға кіммен болса да сөйлесуге өзінің пікірін ашық айтуға үйренеді бізде өкінішке орай ә, үлкендердің жастарға көрсететін үлгісі болмағандықтан отырған жерде ішімдік ішіп отырған жерде боқтап бір бірінің әйеліне әзілдесіп отырғандықтан ол дастарханға баланы жақындатқысы келмей ойбай қонақ келгенше ана бөлмеде отырыңдар деп отырғызып қойды ғой содан ана балалар үлкендер көріп қоймасын деген ниетпен өсті үлкендерден бөлек өзіміз бір бөле алайық ертең ана мамам көрсе ұрсады бізд тек қана жолыққан кезде ата анасы ұрсады жолықпаған кезде де осындай бір дастарханың басында бөлек отырғызп қояды да өздері мына жақта талай нәрсені білдіреді сондай балалар шыққандықтан біздің қоғам әлсіреді ғой енді ешкім бір бірімен сөйлеспейді балалар деген бөлек әлем үлкендер деген бөлек әлем ешқашан ана оныншы сыныптың баласы мен алтыншы сыныптың баласы бір бірімен араласып дос бола алмайды деген ұғым бар да бізде әр өз буынымен кету керек деген сияқты ал ақиқатында ыыы ә, достық немесе араласу немесе бауырлық деген нәрсе ол жастың бір болуымен емес пікірдің бір болуымен мүдденің бір болуымен ә, іске асуы керек еді ғой сол біздің қоғамның әлсіреуінің де басты себебі осы адалдықтың жойылғандығынан ғой яғни біздің бүкіл адамдарымыз көптеген қоғамның мүшелері өкінішке көре екі түрлі өмір сүреді өзін формальды түрде жақсы адам көрсетеді аста тойда біз туысқандарымызбен жақсы қылып көрсетеміз өзімізді Ә, немесе мешітке барсақ немесе осы бір жұма күндері өзімізді жақсы қылып көрсетеміз ішімдіктің ортасына барған кезде жаңа жылдық жаңа корпоратив бір бәле деген кезде өзіміздің басқа түрімізді көрсетеміз бала шағамыздың алдында өзімізді сұмдық күшті ата ана көрсетеміз ақиқатында ол масканың ешқайсысының шынайы бейнесі жоқ та адам баласы мүмкіндігінше қай жерде қандай болса сол шынайы бейнесін әлбетте ол әдеп деген әрсе бар әдеп деген нәрсе бар әр жердің өзінің сөйлейтін ортасы сөйлейтін орны сөздің әдебі болады ғой бірақ шынайы бейнесін қай жерде де сақтап қалу керек деп ойлаймын адамның Құландық, адал болған адамның ешкімнен жасыратын ештеңесі болмайды және ұялатындай ештеңесі болмайды бізде өкінішке орай адамдар адал болмағаннан кейін де өмір сүру қиындай береді да ол сосын не өмір болады ол ол шынайы өмір емес қой біздің өмір, өмір сүруге уақымыз жоқ та біздің әйтеуір бір бірімізбен жасырып бір бірімізден жасырып тығылып жүрген жүруге уақыт кетеді да енді бұл шынында да өте аянышты жағдай бірақ біздің қоғам сол өзгеріске жақсылыққа бет алып жатқан шығар деген үміттемін мен және соған тоқтамай үлес қосуымыз керек деп ойлаймын мен әр азамат бұл жерде мәселе біз қоғамды айыптау немесе қоғамды жамандау немесе қоғамның сынын айту екінің бірінің қолынан келеді бірақ оны өзгерте алу ол нағыз тұлғалардың нағыз жігіттердің ісі деп айтуға болады да ол нәрсе үлкен сөзбен басталмайды әркім өзінен отбасынан әулетінен шамасы жететін жерге дейін шабалса, сол кезде біздің қоғам өзгеретін шығар деп адамның өзін емес ісін үлгі тұтамын депсін сізді айтысқа алып келген жалпы қай ақынның ісі әр нәрседе енді әлбетте алла тағала әртүрлі нәрселер себеп болады ғой бірінші кзекте менің анам деп айтсақ болады мен керемет бір бай отбасынан шыққан жоқпын шыны керек анамның соңғы бір ә жалақысын келесі айға жеткіземіз деген кезде соңғы елу теңге қалған күндерде болған сол кезде айлық түсіп қуанған кездерім сә есімізде немесе үнемдеу үшін і автобусқа мінбей бір аялдамадан пәленбай аялдамаден жаяу жүрген кездеріміз де болған деген сияқты сол тұрмыстағы мамамның жұмысына қарамастан мамамның еңбегіне қарамастан қаншама мойнында жауапкершілік болғанына қарамастан Ү -ү -ү. менің мамам мені тәрбиелеуге толыққанды жұмыс сияқты көңіл бөлді ол кісі ә, біз балабақшаға бара жатқан кезде келе жатқан кезде қайым деген іі ә, айтыстың түрі бар соны жасайтынбыз яғни бір ұйқасты жалғастыратынбыз енді бір жағы ойын ретінде бір жағы мені дамыту мақсатында деген сияқты мхм одан бөлек жұмыстан қанша шаршап келсе де үйде кейде біз жатақханада бір бөлмеде тұрамыз ғой үйде маған тапсырма беріп кетеді мынаны оқып қоясың мынаны жазып қоясың мынаны қайталап қоясың ыіы мынаны мазмұндайсың деген сияқты бір бес алты нәрсені береді мынау өзі кішкентай ғана қуықтай бөлме соның мына жағында ойнап жатамын мен ііі ә, мына жақта өзі жаңа тамақ бар Өз, Өз, өзі тамақ бәрін дайындап кетеді сол ыыы дастарханға барып тамақ ішіп отырамын мына жақта ойынымды ойнап отырамын соның арасында маланың тапсырмаларын орындап қою керек деген бір жауапкершілік болатын ол кішкентай бес жас алты жасымнан бастап төрт мен мектепке бармай Ә, бірінші сыныпқа барғанға дейін жалпы төртінші бесінші сыныпқа дейінгі бүкіл ақпарат материалдарды бітіріп бардым өзі аллаң қалауымен анам сондай тапсырма беріп кететін және тапсырма берген күні ол кісі жұмыстан түнгі кейде он бірде келеді кейде түнгі онда келеді кейде түнгі он екі бірде келетін уақыттар да болады бірақ соған қарамастан қанша шаршап келгеніне қарамастан маған уақыт бөліп сол ә, тапсырманың бәрін тексеріп қателерімді түзетіп түсіне алмай тұрған нәрсемді үйретіп жалпы ә, санамның ә, дамуына жалпы осы айтыскер ақын болсын ә, қандай салада болса да бір белгілі бір іс бітіруге тәрбиелеген осы анам себепкер деп айтсам болады алғашқы айтысқа қадамым алтыншы сыныпта басталды ол кезде ә, мен отыз жетінші мектепте оқитынмын мен бала кезден өте белсенді бала болдым барлық нәрсеге қатысатынмын мен мектепке бірінші сыныпқа барған кезде Жан жақты иә ыі бірінші сыныпқа барған кезде өзімнің мектебімен қатар бізде мектепте отыз жетінші мектепте ііі төртінші музыка мектебінің филиалы болатын яғни бір бір кабинетті арнайы беріп қойған соған өзім қызығып анама өзім айтып жүріп домбыра сыныбына музыка мектебіне түстім сонда екі мектепке қатар түстім му, ғой музыка мектебіне және ііі ә, қарапаым бірақ енді бірінші жылы саусағым жеткен жоқ сондықтан бірінші сынып емес бірінші жылы жаңағындай дайындық курсы сияқты болды кейін яғни бес жыл оқитын музыка мектебін алты жыл оқыдым ғой бірінші сыныптан бастап ақ осы әртүрлі нәрселерге -әр қатысатынмын сол кезде енді эфирден айтыс беріледі сонда анам қасында отырып әр жексенбі сайын осы айтысты көретінбіз алғаш осы үшінші сынып оқып жүрген кезде біздің енді астанада тұрғанның үлкен бір көмегі біздің мектепке әртүрлі тұлғал, тұлғалар келетін сол мен үшінші сынып оқып жүрген кезде біздің мектепке балғынбек имашев пен айбек қалиев келді мм кісілердің алдында кішігірім айтыс көрсету керек деді соған енді кішігірім домбыра тартылатын былай тақылдап тұрған кімдер бар деп айтысқа икемі бар деген ғой бар, бар деп енді ол кезде бір айтыстың көрінісін көрсету керек қой сол кезде мені және тағы бір баланы таңдады мен бірақ не екенін білмеймін сол кезде айтыстан хабарым бар болса керек үшіші сынып оқып жүрсем де мен балғынбек имаш боламын деп таласқанмын бірақ ұстаздар қояр да қоймай сен жаңағы ана рамазан сөзінде дұрыс жаттамапты сен тез жаттап аласың бір жағы рамазанның тұлғасы да келеді сенің тұлғаң келмейді балғынбек рамазан болады сен айбек қалип боласың деп сол кезде мен көңіл күйім түсіп кәдімгідей мен балғынбек имашв болғым келеді деп бірақ сол айбек қалип болып мен айтыскер ретінде бір сахнаға шығуым сол үшінші сыныпта жүзеге асты кейін мен алтыншы сынып оқып жүрген кезде төртінші жамбыл жабаев атындағы нөмір төртінші гимназия ол кезде астанадағы сонда қалалық үлкен айтыс өтетін болды соған енді сен домбыра тартп аласың өлең шыраласың деп мені жіберді ол кезде мен, мен айтыс дегеннің жалпы толық жүйесін білмеймін әйеіе ақындардың шығып айтатынын білемін содан енді адаммен ақылдасып отырып жалпы өзім қандай мүмкіндігім бар енді өлең шыра алатынды шығара аламын өйткені оған дейін бар өнеріңд салдыңғой иә оған дейін мен сол төртінші сыныпта абай оқуларына қатысқанмы жалпы жазба өлең жазуды мен бірінші сыныпта бастағанмын енді құстар құстар келеді бала сәлем береді деген сондай бір кішігерім өлеңдерден басталады ғой сөйтіп алтыы сыныпта жаңағы домбыра тартамын бір домбырадан бір әйтеуір қай мақамды үйренгенімді білмеймін бір бір мақамды үйреніп соған жазып алғашқы өлеңдерімді ыыы ол кезде анамның берген бағыты бар сол анамның бағытымен жазып ыіі ә, қатыстым енді шыны керек іріктеуден бір біле қылып өттік енді бірінші жаңа дайындап алған шумағымды сырым деген ақынмын ақындыққа жақынмын өлеңді айт дегенде динамиттей атылдым деп бір біле деп айтамын сөйтеді ой мына бала жақсы айтсы екен енді мына баламен айтсып көрші деп екінші баламен шығады қайтадан сырым деген ақынмын ақындыққа жақынмын жаңа өлеңді айтамын ғой сөйтіп отырып жаңағы үлкен іріктеуден өтіп үлкен сахнаға шығатын болдым сөйтіп алғашқы айтысымда өзімше алғашқы әділетсіздік көрдім деп ойладым енді ол кезде жақсы айтыстым ба наша айтыстым ба құдай біледі енді алғашқы әділетсіздігім сол кезде болды дейсіз ғой қарсыласым өзі алдын ала ол да енді жазып алған екен осы үш парақ қағазым бар бұдан артық жоқ ештеңе айтпай ақ қой деп сөйтіп шықтық бірақ мен енді одан көп айтқан сияқты өзім бір суып салған сияқты өзіме күшті айтқан сияқты көрініп тұрмн енді оны құдай білді жақсы айтыс манаша айтысым бірақ жаңағы қарсыласым орын алды мен орын ала алмай қалдым сол жерде жеңіліп қалдым бірақ халыққа ұнаған болсам керек қазыларға ұнаған болсам керек сол жердегі балғынбек имашев серікзат дүйсенғазин сияқты айбек қалиев сияқты үлкен ағаларымыз сол жерде бата беріп маған Құр. арнайы сыйлық беріп сол жерде тоғыз құмалақ берді фотоаппарат берді есімде жоқ кішкентай бір сыйлықтар ғой сөйтіп мәз болып қайтқамн м сөйтіп бұрған кезде енді айтыспен ары қарай айтысып кетемін деген ой болған жоқ менде келесі жылы қызық болғанда республикалық ақындар айтысы талдықорғанда өтетін болды ол жыл сайын осы оқушылар айтысы өтеді соған басқа емес қаншама бас жүлде алға ақындар бар бірінші орын екінші үшінші орын алған ақындар бар бірақ мен жібереін болды соған қарағанда шынымен әділетсіздік көргенмін ғой <laughs> деймін астанада мені жіберетін болды мен әлі оған дейін айтып көрмегенмін ә, сол төртінші мектепте ә, Миржан мейіржан әлібеков деген ақын болатын қазір өздеріңіз білесіздер өнер барысы деген үлкен жоба бар сол жобаның жетекшісі 11 бірінші сыныпта сол мейіржан ағамыздың айтысын көріп сол кісіге қызығып алғаш сол оқушылар айтысына баратын кезде сол кісімен байланыстым осындай осындай айтысқа шығатын болдым қалай қыламын деп сол кісімен дайындалып жүріп сол кісі алғашқы ұстаздықты қылды десе болады кейін мен сол мейіржан ағамызға шәкірт боламын деп жүріп сол төртінші мектепке ауысып бардым кәдімгі yani, мектепке өзімнің мектебімді ауыстырып отырып сол жаққа бардым алғашқы оқушылар айтысына бардым енді ең қызығы оған дейін сол үлкен сахнаға үлкен республикалық айтысқа астананың атынан мейіржан әлібек барған екен сонда бізді жіберген ә, жағы жаңағы білім басқармасының ііі ә, басшылары менің аса үлкен үміт күтпепті енді ы сайын мейіржан орындаып келеді енді ср бір барып келсе болды енді әйтеуір ешкім жібермеді демесін ұяттамасын деп бірақ ыыы ә, намысқа тырысып бірінші айналымнан әйтеуір жаңағы жаттағанымыз бар басқа бар әйтеуір не, есіп, не әйті, айтып не қойғанымызды білмейміз әйтеуір бірдеңе айтып ыіі өттік айтақын ағалар бар сол жерде екінші айналыма шыққан кезде жаңағы өлеңнің бәрі бітті басқа өлең жоқ бірақ ә, үлкен тәжірибе болған нәрсе енді оған республикалық айтысқа келген ақындардың барлығы біреуі жаңағы мектепте айтысқан кейін ауылда айтысқан кейін ауданда айтысқан одан кейін облыста айтқан сондай үлкен жолмен келіп отыр ғой үлкен жобамен келіп отыр ғой мен өзім бірақ айтысқа қатысқанмын одан кейін мүлдем айтыс көрмегенмін содан кейін сен барасың деп жібере салған содан алғаш келіп тұрған айтысым сол бірақ сол кездегі ақын бауырларымызға алла разы болсын өзінің ортасына қосып барғаннан бастап сол жатақханада айтысқа дайындалып жатқан ы енді айтыстан айтысқан бөлек бізді күтіп алады ғой жаңағы жатақханаға жатқызады сол жатақханада жатқан жерлерімізде таңнан кешке дейін балалармен әңгіме айтып айтыстық ол кезде айтыс дегенді былай отырып айтысу дегенді білмеймін мен солармен енді қызық көріп айтыстық таңнан кешке дейін сол кезде ақындық қабілетім кәдімгідей суырсалып қабілетім ашылып дамып финалға шыққан кезде кәдімгідей өз жанымнан суырып салып сол республикалық айтыстан кәдімгі арнайы жүлде алып келдім іы алғашқы арнайы жүлде ол кезде жиырма мың теңге берді менің есімде сол ақшаға анама алғаш принтер алып берген менің о ол кісіге не керек болатын қағаз шығаруға сол ақындардың көзіне түсіп астанада серікзат дүйсенғазин ағамыздың шәкірті болдық кейін негізі осы айтысқа толық баулып барлық жан жақты айтыстың қыр сырын үйреткен жандарбек бұлғақов ағамыз сол кісінің ілесіп жүріп еріп жүріп енді бір жағы өзіммен қатар ғой өзіммен менен үш жас үлкен бір жағы ағам бір жағы дос сияқты сырласып бір бірімізбен замандас болғаннан кейін ііі ә, сырымызды ашып сөйлесе береміз сол кісінің үйінде түнеп жүріп кәдімгідей ііі ә, осы ақындыққа үйрендім айтақын ағамыз бар айтақын ағамыз сол ыы оқушылар айтысында әрдайым болатын сол оқушылар айтысынан бастап мені көзіне алып әзілдеп өзінің баласындай көріп сол жандарбек ағам менің туған ағамдай болып сөйтіп бірге ііі ә, тәрбиеленіп өстік сол айтыста қазір белгілі бір үлкен жетістіктерге жетіп жатсақ тактикалық стратегиялық Ғым, тәсілдерді меңгеріп жатсақ оған сол өзінің үлкен үлесін қосқан жандарбек ағамыз деп айтуға болады бір сөзіңізде ә, маған сексенінші тоқсаныншы жылдардағы айтыс ұнайды депсіз ә, сол айтыстарды аңсаймын депсіз қазіргі айтыстар ұнамайды ма демек сөздің ашығы керек иә қазіргі айтыстар ондай қатты көңілімнен шықпайды қазіргі ақындардың ішінде сол сол тоқсаныншы жылдардан асы шығып келе жатқан бекаріс шойбеков ағамыздың айтысын іздеп жүріп көремін мен қазіргі айтыс неге ұнамайды бұрынғы айтыстар неге ұнайды деген мәселеге келсек бір айтыста мұхаммеджан тазабек ағамыз айтып еді айтыс деген айтулы ой жарысы деп өзі адамды өсіретін нәрсе адамға қызық болады мысалы қазір орыс халқында стендап деген нәрсе бар қазір қазаққа да келіп жатыр ғой бірақ орыстардың енді былай қарасаң оның ішінде ұятсыз сөздер боқтықтар айтылатын сияқты бірақ неге соған қызығады деп ойлаймыз ғой сөйтсек олар ол жерде адамның ақылына сыймайтын небір қызық идеяларды дамытады небір қызық фантазиялық әңгімелерді айтады немесе осы бір саяси әңгімелерді халыққа жеткізудің оны ы ә, сарказммен юмормен ә, сатирамен жеткізудің әртүрлі тәсілдерін көрсетеді сөздің ашығы керек өкінішке орай біздің қазіргі қазақ қоғамында әртүрлі сатиралық театрларды алсақ та немесе ә, жайдармандағы әзілдерді алсақ та біздің стенд алсақ та немесе қазіргі айтыстарды алсақ та көп жағдайда ә, біз жоғары деңгейдегі мәселелерді көтеріп бір ойларды жарыстырмаймыз мхм өкінішке орай сөз жарыстырамыз әзіл жарыстырамыз ә, немесе тек деңгейі жоғары сияқты адам болып көріну үшін бір саяси сөздерді саяси оқиғаларды ғана сынаумен жарысамыз да бірақ оған біздің ыыы ә, конструктивті сын дейді ғой өзі саяси оқиғаларды сынаған кезде де оған бір ә, толққанды ә, талдау айта алатындай анализ жасайтындай ары қарай өзіңнің бір ұсынысыңды айтатындай немесе оның мәселенің түпкі себебін анықтайтындай қабілетпен айтса не деген керемет болар еді деп ойлаймын мысалы сол 90-шы жылдардағы айтысты қарасаңыз олардың әрқайсысы өзі кесек кесек тұлға болып шыққан бегарыс аға өзі айтыстың жаңағы шаппа шап бокс сияқты стилін қалай қалыптастырып алып шықты әрі қарапайым бірақ дәл айтады мұхаммеджан аға айтыстың мынау ііі ә, жазба әдебиет сияқты қаймағы деңгейін жоғары көтерді оразалы ағамыз бір фольклорды бүкіл мынау жыраулар поэзиясын айтысқа алып келген сияқты қою өлеңді айтысқа алып келді Мелис қосынбаев ағамыз мынау жыраулардың жалпы екпінін солардың айту стиліндегі өлеңдердің орамдарын айтысқа алып келді бекжан ағамыз философиялық өлеңдерді айтты олардың қай қайсының айтысын қарасақ та жібек әпкеміз айнұр әпкеміз солардың қай қайсының балымбек ағаларымыздың айтыстарын қарасақ олар қоғамдағы мәселелерді кәдімгідей талқылап халық көкейінде жүрген дүниелерді жай ғана қозғап қоймай оны кәдімгідей шешу жолдарын айтып отырып ұсынатын қазір енді ақындар бір бірімен енді иә ол да керек қазір енді бүкіл нәрсе шоуға ауысып жатыр формат сон талап етіп жатыр әзіл деп айтады жаңағы өзінің сыртқы келбетін немесе бір отбасылық жағдайын жаңағы оттың басы ошақтың қасы деген сияқты соның айналасындағы әңгімелер әзіл қылады одан әңгіме жоқ бірақ содан өрбітіп ары қарай қоғамдық мәселелерді әртүрлі халыққа қажетті парасат биігіндегі бір ой сананы кеңітетін жаңа ой беретін адамның ойын қозғайтын адамның өмірге деген көзқарасын өзгертетін осыған дейін мысалы бір кредит алып жүрген адам блса мен бүгінен басап кредит амайынш деп кетіндей деген сияқты бір і айтылу керек қой сондай көзқарастар болу керек немесе осыған дейін бір отанға деген сенімі жоқ болса отанға деген сенім оянатындай немесе бір кейбір қоғамның қателіктерін көрмеген болса сол қателікті көретіндей болып қайту керек халық ол нәрсе байқалмайды біз көп жағдайда әйтеуір дастархан басында бір біріміздің бір бірімізді жамандап көңілімізді босатқан сияқты айтыстың үстінде де әйтеуір екі адам бір бірін жамандаса немесе сол басқа бір биліктің өкілін басқа біреуді жамандаса соған бір өзіміздің негативіміз шығып нұргезеттің жаңалығын оқыған сияқты болып қайта береміз деайтыстың ыыы сипаты әртүрлі болды иә шоу мен хайпқа көбірек басым сияқты бұл тек қана айтыс емес бұл барлық салада барлық жобаларда сондай деп айтуға болады өкінішке орай сондықтан мәселе бұл жерде біздің қоғамға әлеуметтік желінің араласуы және сол әлеуметтік желі арқылы адамдар лайк жинаса сол әлеуметтік желіде қандай жетістікке жетсе бір өмірдегі жетістігі сол сияқты болып қарағандықтан ол бір айтыстың да басқа да салалардың бағытының өзгеруі шығармашыл адамның талант адамның шеберлігі сода ол кез келген уақытта формат қалай өзгерсе де өзінің принциптерін сол форматқа сай елге жеткізе алу керек мхм яғни ол өзінің принципін бұзбау керек ол боқтамау керек боқтамайтынадам болса ол бір ііі ұятсыздыққа бармайтын адам болса ұятсыздыққа бармау керек принциптерінен таймау керек бірақ елге жеткізгісі келген нәрсені сол бойындағы барлық өнерін талантын қолдана отырып жеткізе алу керек қой мәселе сода ғой ол бұрынғы заман жеңіл болған екен біздің заман қиын болып кетті деген нәрсе жоқ әркімнің өзіне сай сынағы әркімнің өзіне сай заман заманы бар сол заманға сіз сай бола алмасаңыз ол заманның кінәсі емес ол сіздің кемшілігіңіз блогерлердің немесе басқа да бір қоғамдағы аты шыққан адамдардың өзінің жұмысына ақша сұрап жатқандығы бұл нарықтың біздің өмірімізге кіргендігі бұл одан қашып құтыла ол қалыпты дүние ол енді кез келген кәсібін жүргізгісі кәсіпкерлер болады ол өзінің кәсібін жарнамалау үшін мына жақтан жарнамаға мұқтаж сондықтан ол аты шыққан сөзіне халық сенетін адамдардан жарнама сатып алады соған сай олар өздерінің бағасын көтереді ол бір қалыпты нарықтың жағдай жағдайы бірақ бұл жердегі көтеру керек мәселе біздің уайымдауымыз керек мәселе біз дұрыс нәрселердің құндылығын солай неге көтере алмай жатырмыз деген нәрседе яғни yani, ол ға? біз қазір инстаграмды жоқ қылып жібергеннен немесе ана блогерлерді жамандап олардың құнын түсіріп тастағаннан ештеңеі ұмытпаймыз оларға сенген оларды жақсы көрген халық сізді көріп кетеді болды олар ана өздерінің блогерін көріп кетпейді одан олардың көзқарасы өзгеріп кетпейді олардың көзқарасы қашан өзгереді қашан жақсы дүние қашан дұрыс дүние қашан елге пайдалы дүние Ө, трендке шыға бастайды құндылығы жоғары бола бастайды сол кезде адамдардың көзқарасы өзгереді нұрлан қоянбаев деген ағамыз бар сол кісінің бизнес по казахски в америке бизнес по казахски жаңағ в жалпы бизнес по казахски деген киносы бар ғой әртүрлі бағыттар шығып жатыр сол киноны түсіру ол кісінің бір ұлтқа жасаған үлкен пайдасы деп ойлаймын мен өйткені оған дейін қазақтың кино саласында жалпы қазақ кинотеатрында қазақ тілді киноға бару деген мәселе қазақ тілді киноның ыыы ә, бағасы қазақ тілді киноның рейтингі жоғары болу деген мәселе кино театр иелерінің миына кіріп шықпайтын сондықтан әрдайым қазақ кинолары бір ыңғайсыз уақытта тұратын қазақ кинолары бір ондай көрсетілім жинамайтын барлығы бір енді бұл орысша түсірілген киноға қарағанда енді деп қарайтын және бізде жаңадан кино түсіріп жатқан касса жинап жатқан кинолар болса да олар қазақты мазақ қылған қазақтың ауылын мазақ қылған қазақтың тұрмыс тіршілігін мазақ қылған кинолар болатын нұрлан ағамыз не істеді нұрлан ағамыз өзінің үйін сатса да өзінің бүкіл қаржытын жұмсаса да алғашқы қазақша киноны бизнес по казахски америке деп бизнес по казахски деп түсірді ол киноны мен арнай арнайы қарап шықтым иә ол әзілге құрылған кино былай қарасаң жеңіл сияқты болып мүмкін бірақ yeah. оның ар жағында ыыы ә, ауылды қалай көрсетеді ауылды артта қалған деп ойлайсыздар бірақ ол жердегі ауылдағы үйлерді қарасаңыз не деген жарқыратып қойған да ауыл деген қазақтың ауылы жарқырап тұр деген ұғымды берген кино арқылы yeah. ар жағында қарасаңыз қойшы атамыз біздің жаңағы дронмен қойды бағып отырды бұл деген сөз енді сондай ауылдар бар шығар жоқ шығар мәселе ода емес бірақ сондай болу керек қазақтың ауылы болса да даму, даму керек дамып жатыр деген нәрсені сендер қазақтар артта қалып кеткен немесе қазақ болу бір артта қалған дүние деп қарамаңдар халқым ояныңдар тілге деген ұлтқа деген махаббатыңды оятыңдар қазақтың тілі де ә, тренд болатын нәрсе қазақтың дәстүрі де тренд болатын нәрсе деген ойды бірте бірте кіргізді түсінікті нұрлан қоянбаев ағамыз кино саласында осындай өзгеріс әкелді дейік иә ал енді сізге айтыс саласында осындай қолыңызға мүмкіндік берсе сіз қандай өзгеріс әкелер едіңіз бізде қазақтың ұлттық құндылықтарын насихаттау үшін соны елге танытудың сондай жолдарын қарастыруымыз керек әлемге танытудың болсын елге танытудың болсын сондай бір жаңа тәсілдерін енді осы мәселені неге өзіңіз қолға алмасқа сіз де адамсыз тек сөзбен бітпейді ғой ол ә, жаңа айтқандай бүкіл істі сөзбен айта салу ол оңай дүние бұл жерде біздің айтыстың осы күнгі деңгейіне дейін жеткізген жүрсін ағамыздың еңбегін ә, атап өтуге болады қазір жүрсін ерман ағамыз туралы әркім әртүрлі әр пікірлер айтады ғой бірақ ыіі ә, мүлдем айтыс туралы елдің бәрі ұмытып ақын жоқ енді айтыс деген нәрсе бір болмайтын сияқты болып кеткен кезде сексен екінші жылы жаңағы әртүрлі облыстарға барып жүріп мәдениет басқармаларына кіріп жүріп ақындарды тауып кейбір әншілерге сөзін жазғырып жүріп әйтеур сахнаға шықсын деп жаңағыақын қылып жүрген ііі ә, тіпті кейбір оқиғаларда оны мәдениет басқармасының басшылары мен саған ақынды қайдан табамын деп кабинетнен қуып жүрген кездер де болған екен ондай сынақтардың барлығынан өтіп ііі ә, кәдімгі і шынында қара нар сияқты айтыстың барлық ыстығына да суығына да төзіп ауыртпалығын көтеріп осы күнге жеткізген жүрсін ағамыздың еңбегін айтуға болады Үм. сол сияқты бұнымен бірыңғай айналыса алатын соған мүмкіндігі жететін адам ол жауапкершілікті толықтай көтеру керек деп ойлаймын оны мен айтып отырмын егер уақыты жетсе менің мүмкіндігім жетсе бәлкім оның да уақыты туар мен бұл істі бұл, бұл алғым келіп отыр деп айтып отықан жоқпын ол өйткені жауапкершілік деген нәрсені адам толықтай сезіне алу керек та ол бір жай ғана ай ә, осыны істеу керек күшті нәрсе екен деп істеп беретін нәрсе емес та кез келген нәрсеге адам толыққанды үлкен жауапкершілікпен қарау керек бізде өкінішке қарай қоғамда адамдар үлкен айтыс немесе осы ұлттың дүниесі ұлттың төлөнері сияқты нәрсе емес ыыі ә, кішігірім отбасы құрудың өзіне жауапкершілікпен қараватқан жоқ қой адамдар сондықтан ол жауап ә, отбасы кеше құрылған отбасылар ертең ііі ә, екіге айырылып кетіпватыр деген сияқты қалай қандай өзгеріс керек екендігін сезіп жатқандығымыз сол нәрсе біздің ойымызға келіп жатқандығының өзі оны мен сіздің ә, эфиріңіз арқылы оны жасай алуы мүмкін адамдардың барлығына айтып жатқандығымның өзі менің осы төлеөнерге жасап жатқан белгілі бір деңгейде жанашырлығым шығар деп ойлаймын өйткені осы идеялардың айтылуының өзі ертең айтыстың ііі ә, сол деңгейде ұйымдастырылуына септігін тигізеді деген ниеттемін егер оның мүмкіндігі туып жатса бәлкім оның ыы біз де атсалысуымыз мүмкін мен жаңа ә, айтыскер ақын деп жатсыз ғой енді қоғамда ә, менің көрінбей істеп жатқан тірліктерім де көп та яғни осы қоғамда осы қазақстанда іске асып жатқан әртүрлі жобалардың көрінбейтін жақтарында да көп қызметтер атқарғаным бар яғни ол бір кадрдың сыртындағы кулисаның сыртындағы жұмыс болғаннан кейін ол бір көріне бермейді сондықтан бізде кино саласында қазаққа пайдалы кинолардың идеяларына солардың жаңағы диалогтарының дұрыс жасалуына атсалысып немесе қоғамға пайдалы осы елге пайдалы болады ау деген елдің рухын көтереді ау деген әндерге жаңағы сөз жазып енді ондай кездерде енді атымызды естіп біліп жатқандар бар шығар бірақ негізі сол кейбір елге пайдалы керек жерлерде жазып беру керек аудару керек кітаптарды аудару керек болған кездерде бір жасап беріп жатқан көмектесіп жатқан редакторлық қызметтерді жасап жатқан кездеріміз бар ғам. бағдарламаларда оның барлығы кейде көзге көріне бермейді ғой айтқым келіп жатқаны осы жаңағы төлөнерді жаңғырту деген нәрседе ол бір қазір бір адам істей салатын нәрсе емес иә оны жүрсін аға сияқты бір адам қолына алып ыіы негізгі туды көтеру керек бірақ оған біз бәріміз аз аздан ат салысуымыз керек мен сондықтан осы бағдарламада сол идеялардың барлығын ашық түрде айтып жатқандығым осындай бір өзгерістің керек екендігін тілге тиек етіп жатқандығым осы ұлт ісіне деген бір үлес деп ойлаймын өткенде абайтанушы ағамыз омар жәлел келді х сол кезде ол кісі бүйтіп айтады сізде сөзіңізде көп қолданады екенсіз өкінішке орай деген сөз дейді орай деген сөз жақсы сөз екен оны иә Biz... қуанышқа орай деп айту керек өкінішке қарай деп айту керек деген бұл пікірді білемін мен аха неге қолданбасқа өзіңіз осыны біле тұра сіз бағанада бірнеше рет өкінішке орай деп айттыңыз иә бірақ мәселе мынаны қараңызшы бізде кезінде мына мейірбек сұлтанхан деген бауырымыз бар сол айтыста бір әдемі сөз айтып еді тамырынан құрттаған бәйтеректі бұтағынан емдемейді деп сол сияқты біздің қазақта сол өкінішке қарай мен қуанышқа орайдан да ауқымды үлкен мәселелер бар да егер қазір біз қазақ тілінің мәселесін тілдің мәселесін көтеретін болсақ біздің бірінші кезектегі тілдің мәселесі қазір осы тілдің қолдану иә ол да өзекті мен оны өзекті емес деп айта алмаймын бірақ бұл бірінші кезектегі мәселе емес бізде қазір оның екінші кезекке бөлудің қажеті жоқ деп ойлаймын қоғамда шынында да приоритет деген нәрсе бар ғой қоғамда асқынып тұрған аурулар бар бірақ әлі асқына қоймаған аурулар бар иә мен өзім мойындаймын мен де осы қоғамның бір өкілі ретінде мен де осы бір кешегі отаршылдық заманнан шыққан ыыы ә, адам ретінде менің де бойымда ол тек қана тілімде емес мінезімде де бойымда да бір түсініктерімде де, де кейбір құлдық санаға жақын дүниелер ә, бар болуы әбден ықтимал тіпті бар деп ойлаймын мен ондай енді кезде адам болғаннан кейін кемшіліктеріміз бар ғой біз өзімізді бір ііі ә, мүлдем кемшіліктен пәк адам ретінде көрсетіп енді осы қуанышқа орай өкінішке қарай мен деп жасаудың қажеті жоқ деп ойлаймын да шынайы қоғамдағы негізгі мәселелерден бастап шешіп бастауымыз керек маңыздырақ өте маңыздырақ істер тұрған кезде ана ыыы ә, бір жетпіс екінші сексен бесінші ә, орында тұрған шаруаны бір үлкен шаруа сияқты алдыға келіп оны бір тұтас ұлттық мәселе қылу қайта біздің ұлттың уақытын алып ұлттың ісінің тежелуіне ііі ә, себеп болып жатқан дүние деп ойлаймын біз негізгі мәселелерді шешуден гөрі майда нәрселерге көп көңіл бөлеміз да көп мәселелер негізінен қалып кетеді отбасылық мәселеде де сондай негізгі отбасындағы кикілжің неден болып жатыр ата ана неге тыанмай жатыр ер мен әйелдің арасы неге жақсы болмай жатыр деген нәрсені ә, шешудің орнына біз ә, жеке адамның басына жеке әйелдің кемшіліктеріне немесе жеке жігіттің кемшіліктеріне бас сұғып кетеміз бізге бірінші кезекте бірлік тыныштық керек емес пе қазір енді құдай сақтасын украинадағы ыыы ә, соғысты көрген кезде біздегі бірліктің қаншалықты қажет екендігін біздің мынау ә, басқа мәселені қойған кезде мынау елдің тыныштығы елдің амандығы деген нәрсенің бірінші кезектегі мәселе екендігін қазір толық көзіміз жетіп жатыр біздің толық осынй нәрсеге көзіміз жету үшін басымызға ондай сынақ келіп кешегідей екібастұзда труба жарылып ыыы ә, қостанайда орман өртеніп немесе мақтаралды су алу қажет емес қой қа? ондай нәрсені біз ел аман жұрт түсінсек те болады ғой сондықтан омар жаел ағамыз осы тілдің ә, әдебиеттің жанашыры болғаннан кейін ол ағамыз өз саласындағы қателіктерді түзетіп жүрген өте маңызды қоғам өзгеру үшін массалық өзгерістерден бастау керек деп ойлаймын мен яғни жалпы қоғам өзгеретін мысалы біздің қоғамдағы ең үлкен мәселенің бірі мысалы осы отбасылық жағдай атамыз қазақ бекерден бекер отан отбасынан басталады деп айтпайды біздің қазақстан қазір іы ә, шаңырағы шайқалу жағынан әлемде ең алғашқы қатардағы мемлекеттің бірі ол деген сөз бізде өкінішке орай намысты ұлдар аз болады деген сөз дұрыс тәрбиеленген балалар аз болады деген сөз өз өзіне сенімді балалар аз болады деген сөз кейбір балалар ата анасын жек көріп өсуі мүмкін деген сөз кейбір балалар жылап өсуі мүмкін деген сөз кейбір балалар бөтен бір адамның таяғын жеп өсуі мүмкін деген сөз бұл қоғамдағы ең маңызды шаруа емес пе осындай мәселелерді шешуге бір ұлт болып қазақтың қанша тұлғасы бар соның барлығымыз бірігіп атсалысып кетіп айналыссақ біздің ел тезірек өзгеретін еді да өкінішке орай біз ондай і мәселелермен жанұшығып үйтіп айналыспаймыз мен қазақтың танымал тұлғаларының да өздерінің өте нағыз тұлға дейтін мен бір екі үш адам білемін қалған басқа бір көп адамдардың өзінің отбасының мәселесін шешіп жүрген туысқандардың мәселесін шешіп жүрген адамдар өте аз қазақ тұлғаларының өзінде Қасын мәселесін шеше алмай жүрген шығар иә олар шеше алмай жүрген емес шешкісі келмейді өйткені бізде қоғамда қазір әркімнің өз өмірі бар ғы. енді отбасы жаңағы болмай қалды ма енді інім болсын өзі кредит алды ма енді өзі жапсын әркімнің өз өмірі бар деген нәрсе біздің санамызға кеткен өзі біледі дегенс әркім өзі біледі құрсын бәлестен аулақ араласпаңдар ауырып жатыр ма құрсын етең тағы үйттің бүйттің деп айтады саған нең бар біреудің отбасында нең бар біреудің ақшасында деген мәселе бар да а бұл ертең елдің бұзылуына ертең елдің басы бірікпеуіне алып келетін негізгі бірінші себеп емес пе біздің жанымыз шырылдайтын жер осы емес пе ертең басымызға құдай сақтасын басымызға алла сынақ алып келсе ертең ііі ә, көршілерімізде болып жатқан жағдай біздің басымызға келсе біздің басымызды біріктірмейтін ең алғашқы себеп осы емес пе қай уақытта болса да біз қай жерде сөйлессек те қазіргі кезекте қазіргі кезеңде қазіргі жағдайда елге бірінші кезекте керек дүниелерді айтсақ бірінші кезекте елдің мәселесін шешетін нәрселерге толғансақ біздің қоғам даму үшін Үху. біздің қоғам өзгеру үшінмен шынымен елге жаным ашағандын айтып отырмын мен қазір ашуланып жатқан жоқпын мінезге салып жатқан жоқпын қазір осының ара жігін ажыратып алайық немесе бір омар желерге менің бір жеке бас ыіі ә, араздығым жоқ сізге жеке бас араздығым жоқ бірақ шынайы бейнем қандай сол пікірді толық жеткізгім келіп жатыр мхм ә, мәселе сода мен де қарапайым пендемін қарапайым ауылда тұрамын мен мен ешқандай бір бірдеңем артықшылығым жоқ маған бір ауырт сөз айтпаңдар деп тұрған жоқпын мен сізге қазір бағдарламаның басынан бастап өмірім қандай барлығын шынайы айтып отырмын менің жаным ашып шырылдап жатқан нәрсем ұлттың мәселесі елдің мәселесі халықтың ойлануы халықтың құлдық санадан босауы деген нәрсе бұл шынында да өте маңызды нәрсе елдің бірлігі елдің ынтымағы елдің отбасылық мәселесінің дұрысталуы деген бұл шынында да өте маңызды мәселе әрине ол терең бірақ өкінішке орай өкінішке орай дастархан басында да осындай бағдарламаларда да әртүрлі жерлерде бізде өкінішке орай адамдар осыған қандай осындай ірі мәселе айтылса сол ірі мәселенің көлемінде адамдар оған жүрегі ауырмайды оған сондай жаны соңғы кездері сіз телеарнадан яғни айтыстан көрінбей кеттіңіз бұның да себебі бар шығар айтысқа шығып жатырмын бұрынғыға қарағанда сирек шығасыз ғой ә, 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 ә. иә өйткені жаңа өзім айтқандай бірнеше шаруалар бар бірнеше басқа да жауапкершіліктер бар ә, сондықтан айтысқа арасында енді ә, кезінде бекарыс ағамыз айтыста айтып еді ол менің осалдығым емес шығар бар айтысқа баруды көздемесем мхм сыйладым осындағы зиялы елді аптығып күнде мұнда тез келмесем өз басым аз қыдырып жүрген жоқпын біржола үйішіңнен біздемесең дегендей ә, шынында да ә, жасап жатқан шаруамыз аз емес ә, ііі істеп жатқан елге пайдамызды тигізгіміз келіп жүрген істеріміз аз емес бізді енді айтыстан таныған көрермендер болатын болса олардың да айызын қандыру үшін і ә, белгілі бір мүмкіндік туындаған жағдайда орай келген кезде айтысқа шығып тұрамыз ә, бірақ өзіңіз айтқандай бастан аяқ тек қана айтыспен айналысып жүрген адам емеспін адамның мақсаты биік болған сайын оның жолындағы кездесетін кедергілер бар ғой кішкентай болып көрінеді екен осы айтыскер ақын сырым қандай да бір сынақтардан өтті айтыстың жолында айтыс деген нәрсенің өзі құрал ғой айналып келген кезде ұлт ісіне еңбек етуге болатын бір құрал идеологиялық құрал кезіндегі алаш зиялыларына қарасаңыз біздің ахмет аталарымызда да ә, ыыы әлихан аталарымыз бүкіл осы шығармашылық дүниелеріне құрал ретінде қараған мхм қазақтың бүкіл тілінің негізін қалаған ахмет атамыз ыыы ә, маса деген кітап шығарып немесе қырық мысал деген кітап шығарып мысалдарды өлең қылып жазған немесе ә, қазір санжар асфендияров Ә, медициналық ыыы ә, қазір біздің өзі медициналық университеттің аты берілген санжар асфендияров математика туралы кітап жазған ыыы ә, жүсіпбек аймауытов психологияны жазған мағжан жұмабаев педагогиканы жазған сол сияқты менің мақсатым о бастан айтысқа шығу емес етін менің о бастан ата анамның берген тәрбиесі ыыы ә, осы қа астанада жүргендегі ағаларымның берген үлгісі көрсеткен өнегесі елге пайдалы болу егер маған айтысқа шығу немесе айтыста танылу немесе айтыста бір жүлдеге жету үлкен дүние болған кезде ғам. бәлкім оның жолында мен үлкен сынақтар көретін едім мен бір айтыстан сынақ көрдім деп айта алмаймын өйткені айтыс деген нәрсе ол адамға мүмкіндік беріп тұрған адамның әртүрлі қабілеттерінің ашылуына адамның халықпен байланысқа түсуіне халыққа өзін көрсетуге мүмкіндік тудыратын жер болғандықтан ол маған ә, тек жақсылыққа әкелмесе бір үлкен сынақ әкелді деп ойламаймын мен өмірде енді білмеймін жалпы бір нәрсені үлкен сынақ деп қабылдауға да көп нәрсеге қарсымын да өйткені өмірде тек қана сынақ жамандықтар ғана сынақ емес өмірде жақсылықтар да сынады адам тек қана бірдеңеден айырылған кезде бір жері ауырған кезде ғана сынаққа ұшырамайды құдай оның басына бір жақсылық берген кезде де құдай оның басына бір дүние берген кезде де сынақтан өтіп жатады қазіргі таңда өзіңіз анаңызбен бірге тұрасыз ғой иә мен ананың қолындамын сіз анаңыздың қолындасыз иә астана қаласында әлде алматыда тұрасыз жоқ біз алматы облысы жандосов ауылында ә, тұрамыз қарапайым ауылда жер үйде тұрамын қарап отырсам сіз жалпы эмоцияға көп ерік бермейді екенсіз ақын болғаннан кейін жеңіс те жеңіліс те болып жатады ғой ол міндетті түрде сол кезде өзіңіздің эмоцияңызды қалай тежейсіз эмоция ер адамға ондай қатты жарасатын дүние емес қой м ә, эмоция негізі әйел адамға жарасатын дүние ыыы ә, сондықтан эмоцияны тежеу жалпы ер адамғаға табиғатынан жеңіл берілген ә, мен оған бола бір үлкен күш жұмсап қуат жұмсап қатты қиналмаймын ә, өзі табиғатымнан кез келген дүниені енді жаңа өзіңіз айтқандай адамның мақсаты биік болса оның жолындағы кедергілер ыі ә, кішкентай болып көрінеді дегендіктен ә, мен жалпы өмірімдегі мақсатым биік шығар деп ойлаймын сондықтан да кез келген қуанышты да немесе кез келген сынақты да бір қалыпты жағдай ретінде ә, тағдырдың бір бөлшегі ретінде қарастырамын мхм оған бір қатты қуанбаймын қатты қайғырмаймын мықты ақын болу үшін білім керек пе әлде тәжірибе керек пе осы екеуінің біреуі ғана болып мықты ақын болып кеткен ешкім жоқ е мықты ақын болу үшін дәл қазір сізге не керек екендігін білу керек қой ә, біліміңіз тәжірибе жинауға жетпесе немесе тәжірибеңіз ізденістен білімнен тоқтататын болса онда сіз нашар ақынсыз өзіңізге қай кезде не керек екендігін біле алған ақын ол жақсы ақын бір сұхбатыңызда айттыңыз адам болып қалу қиын дедіңіз иә деп неге айттыңыз өзі адам баласының өмірдегі негізгі мақсаты қандай пәк қандай таза қандай адал қандай шынайы адам болып дүниеге келді өмірден сол қалпында өтуге талпыну ғой бірақ адам баласы өмірдің барысында мына жалған дүниенің мына атамыз қазақ айтқандай бұл дүниенің небір былығына ластығына былғанады сондықтан күн өткен сайын оның сол таза қалпында өмірден өтуі қиындай береді адам болып қалу деген сөз адам деген атқа лайық адам ол шынында да шынайы таза адам ары таза адам ұяты таза адам ешкімнің ақтын жемеген адам ыыы ә, құдайдың да заңдылығын бұзбаған адамның да көңіліне келтіретін сөз айтпаған адам ол нағыз адам ә, өмірде оның барлығын тұтас қамти алу оңай емес кейде сенің қайсар мінезіңмен айтылған сөз сенің ашуланғаның сияқты көрінуі мүмкін кейде сенің ііі ә, жуастығың сенің бір әлсіздігің сияқты көрінуі мүмкін сен біреуге оның сынын айтамын деп көңіліне ііі қаяу салдыруың мүмкін немесе біреуге жұмсақ қараймын деп оның бұзылып кетуіне оның түзелмеуіне себеп болуы мүмкін мхм сондықтан шынында да адам болып қалу ол қай кезде де қиын ал бір кәсіптің не маманның шыңына шығу ол өте оңай нәрсе өйткені ол бір адамнан механикалық техникалық қабілеттерді ғана талап етеді ал нағыз адам болып қалу ол адамның жүрегінің де санасының да тазалығын толық қамтамасыз ал енді сырым қараңызшы қателіктен қорқудың өзі үлкен қателік екен мм сіз қандай да бір қателігіңізден сабақ алдыңыз қателіктен қорқу қандай үлкен қателік болатын болса тәубе еткен күнәні қайтадан айту да сондай қателік қой <laughs> өмірде өткен пенде болғаннан кейін неше түрлі қателіктеріміз бар ғой ә, Олардың еш олардың ешқайсысын кіші деп қарауға болмайды біздің өмірімізде бізді жаңағы адам қалпымыздан ә, жалпы пәк осы пәк болмысымызға өзінің ластығын көлеңкесін түсірген кез қателік ол қорқуға тұратын уайымдауға тұратын қателік деп ойлаймын қандай болса да мхм mm -hmm. сондықтан мен өмірдегі кез келген қателікті кішігірім деп қарамай барлығын үлкен деп қарастыруға тырысамын мхм mm -hmm. олардың барлығынан қандай сабақ аласың екінші қайталамау деген сабақ аласың түзету ары қарай жақсы адам болу деген сабақ аласың басқа қандай сабақ аласың одан айтыстың да түр түрі бар иә иә yeah. біз білетін айтыс суырып салба өнер ретінде білеміз иә mm -hmm. кейбір кезде келісіп алып тақырыпты алдын ала қойып оны дайындап сөйтіп барып айтысатын айтыс та бар иә yeah. осындай айтыстардың қаншалықты бізге керегі бар қаншалықты бұл дұрыс және бұрыс әлбетте бұл аса дұрыс дүние емес м өйткені ол айтыстың табиғатын бұзады әрбір ақынның дайындалатындығы өтірік емес ол анық нәрсе ол айтысқа шығу түгілі тойда сөз сөйлеуге адамдар дайындалып біреуге жазыртып бі жатады мх өз айтпақ түгілі сондықтан елдің алдына шығатын болғандықтан елдің сөзін сөйлейтін болғандықтан ол үлкен жауапкершілік адамның сөзін жұптауы артық сөз айтпауы өзіне жарасатындай елдің мұңын қозғайтындай дұрыс сөзді әдемі тәсілмен жеткізе алу үшін оны алдын ала ойластырғаны бұл адамның жауапкершілігінің көрінісі әйтеуір халыққа ду қол шапалақты ұрғызу үшін әйтеуір бір шоу жасап алдын ала келісіп ондай қабілетің мықты болмаса да сол бір басқа бір адамдардың көмегі арқылы і әйтеуір аннан мыннан құрап өзіңді мықты сияқты көрсету бұл шынайы таланттарға нағыз өнерге қиянат бұндай айтысқа келген ә, келісудің арасында да айтысқа келген дайындықтың арасында да нағыз ақындар ғана бәрібір суырылы болып шығып жатыр шынында бойында таланты бар шынында да нағыз айтыскер ақын ол қандай жағдайда да бәрібір абыройға ие болады өйткені абырой деген нәрсе адам беретін нәрсе емес алла беретін нәрсе бір адамға ғана арқа сүйеймін деп айта алмаймын осы өнерде барлығынан үйренемін барлығынан үлгі аламын бірақ аға ретінде үлгі тұтып өнегесін тыңдап өскен мұхамеджан тазабек балғынбек имашев жандарбек ә, бұлғақов серікзат дүйсенғазин мейіржан әлібек ә, бекарыс шойбеков мұхтар ниязов сияқты ақын ағаларымыз бар сол кісілердің тәрбиесінде өсіп жатырмыз десек болады мұхамеджан тазабеков туралы қоғамның пікірі екіге жарылды иә оны жақсы білесіз сол кезде сіз ағаңызды жақтап шықтыңыз Құх. Құх. мысалы маған да бір мұхаммеджан қорғау деген ешқандай тапсырма түскен жоқ мен оны өз шын ниетіммен қолдаыңыз жаздым шын ниетімен қолдадым біздің өзі қазақ бұл мәселе мәселе мұхаммеджан ағада да емес мәселе мендеде де емес Ұғы. мәселе жалпы қазақтардың өзі аз ғана қазақтың аттөбеліндей ғана қазақтың бізде он тоғыз миллион халық болатын болса он тоғыз миллионның барлығы қазақ емес дұрыс па әрине және ол қазақтардың ішінде де ііі ә, нақты осы шаруаның ортасында жүрген жұмыстың арасында жүрген қазақтардың санын санасаңыз саң, саң, біз сол төрт бес милионның айналасыда болуы мүмкін сол төрт бес миллион қазақ басымызды біріктіре алмасақ сол төрт бес миллион қазақ арамыздан, арамыздан шыққан осы бір екі тұлғамыз ғана бар иә ол біреудің көзқарасы басқаша шығар біреудің қасы ұнамайтын шығар біреудің сөзі ұнамайтын шығар бірақ ісіне қарау керек қой қалай болғанда да елге пайдалы іс жасап жатқан қалай болғанда да елдің көшін алға сүйреуге үлес қосып жатқан адамдардың жақсы ісін мойындап жаман қателігі болса өзінің бетіне барып айтып оның өзін түзетуге тырысуп оның сол қателігін түзетуге жанашырлықпен жасаса ол дұрыс болатын еді деп ойлаймын бізде өкінішке орай не өзің істемей Үм. не біреудің істегенін көре алмайтын қасиет басым болады да көп адамдарда осы нәрсе ұлттың кежегесінің кері тартуына ыыы ә, себеп болатын шығар деп уайымдаймын сондықтан қазақтың қай тұлғасы болса да егер ол ақиқаттың үстінде болса мен оны қорғап шығуға мен ол үшін ә, сөйлеуге дайынмын сондықтан бір қазақ бір қазаққа жаны ашып ыыы ә, бір қазақ бір қазақтың қолтығынан демей алатын күнге жетуіміз керек де білей. деп ойлаймын айтыстағы ең мықты қарсыласым деп кімді айта аласыз айтыстағы ең көп айтысқан қарсыласым жандарбек бұлғақов бірақ ең мықты қарсылас деген кезде сол жандарбек ағамыз бен бегарыс ағамызды айтса болатын шығар Ү -ү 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 өзі айтыста киллер деген атағы бар қазір тек қана халық қана емес ақындар да мойындайтын қай ақын болса да шығуға жүрексінетін бір ақын сол бегарыс шойбеков ай осы ақынмен айтысқан кезде жаңылып қалмас па екем ә, бір ә, сөзден ұсталып қалмас па деп уайымдайтын ақындар болады соның қазіргі көш басында тұрған екі ақын бекарыш шойбеков пен жандарбек болғақ. ал айтыста бармақ басты көз қысты бар ма ондай дүние жоқ сала бар ма қазақстанда <схи> айтыс болғаннан кейін естігенміз көргенміз ә, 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 әділетсіздіктер жатады кейде алу керек деген ақындар ай осы шауып тұр деген ақындар шаппай қалып жатады соған қарағанда бәлкім бар шығар енді сіздің отбасыңыз жайлы сұрадық үйдегі келін туралы сұрадық бала шағаңыз туралы сұрадық ұлдарыңыздың есімін атай кетсеңіз абдулхаким абдурахман Мухаммеджан. есімдерін өзіңіз қойдыңыз ба ә, бірінші ұлдың есімін ә, анам қойды қалған екеуінің есімін өзім қойдым айтады ғой жақсы бір ер азаматтың ар жағында ақылды әйел тұрады деп бұған қалай дейсіз әлбетте бұған толыққанды келсем. жалпы ә әйел адамдардың біздің өмірімізде алатын орны өте зор ғой ол жаңағы қалай болғанда да менің де артымда жаңағы әңгіменің барысында айтып ватқаным әуелі анамды айтып жатырмын одан ә, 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 кейін қазір енді бабымызды жасап жатқан әйеліміз бар ер азаматтың осы ел ісінде ұлт ісінде мемлекет ісіндегі қадамы нық болу үшін түзде жүрген кезде уайымы жоқ болу үшін оның үйдегі тыныштығын толық сақтайтын үйдегі жұмыстарын толық атқарып көңілін тыныштандыратын әйелі мықты болу керек сол үйдегі қорғаны өзінің жа, жанашырлары мықты болу керек анасы мықты болу керек әйелі мықты болу керек сондықтан ол жағынан құдайға шүкір менде бәрі жақсы деп ойлаймын қазір сіздің алдыңызда да кәдімгідей уақыт бөліп келіп емін еркін пікірімді айтып ештеңеден қорықпай ештеңеден ұялмай ештеңеге бір жалтақтамай ә, отырғаным сол үйдегі әулетімнің маған қолдау беріп отырғандығының себебі көбісі екі әйел алып жатады ғой сіздің көзқарасыңыз қалай бұған осы мәселені осы тақырыпты біз қатты көп қозғап жібердік қоғамда бұл қозғайтындай мәселе емес еді шынымен бірнеше әйелмен бақытты өмір сүріп жатқан отбасылар бар шығар немесе екінші әйел аламыз деп отбасын құртып алып жатқандар бар шығар біз осы тақырыпты қозғау арқылы солардың жарасына түссеу немесе ешқандай тып тыныш отырған отбасыларға осы ойды салып солардың ортасына бір бүлік салып жатқанымызды ескере бермейміз мхм бұл жеке әркімнің иман дәрежесі жеке әркімнің жауапкершілігіне байланысты нәрсе болғандықтан бұл тыныш қана әркімнің өз шаңырағында шешілетін мәселе болып қалу керек ол бір қоғам болып айтатындай қоғам болып талқылайтындай біздің мемлекетіміздің алға жүру артқа кетуіне бір әсер ететін дүние емес бүгін студиямызға ақын келіп отырғаннан кейін біз төрт шумақ өлең сұрамасақ сым болар еді төрт шумақ өлең сұрайсыз ба төрт қатар <laughs> өлең сұрайсыз yeah. ба төрт қатар бір шумақ өлең сұрайсыз ба соған қарағанда эмоциям орнында <laughs> эмоциям орнында шат көңілім көңілім бірақ таппаспын қап көбінің бастысы әрбір қазақ бағаласын сіз берген торт секілді тәтті өмір еі әй бәрекелді айтқаның келсін үлкен рахмет сырым бізге келіп уақыт бөлгеніне сіздің отбасыңыз жайлы көп ақпарат жоқ екен еш жерде сол жайлы сіздің отбасыңызбен таныстық енді шығармашылық табыс тілейміз әрине елдің алдында елдің мақтанышы болып жүре бер ананың үмітін ақта олай болса құрметті көрермен келесі сенбіде аман есен жүздескенше сау саламатта болыңыздар әр күніміз қуанышқа жақсылыққа толы болсын бұл менің өмірім